Ассаламу алейкум, армысыздар, эфирде жаңалықтар студияда Азамат Абдылхайыр. Павлодар облысында шыбын шіркейдің беті қайтар емес. Облыс орталығында жағдай біршама тұрақталды. Дегенмен ауыл жұртының масадан мазасы кетті. Ақтоғай ауданына қарасты Қожамжар ауылының тұрғындары қансорғыш жәндіктердің көптігі сонша қорадағы қойлар арам өліп жатыр дейді. Мәселен, Мұрат Әбдумәліков ұсақ малының өліп қалғанын таңертең көрген, өрістен сау келген марқаның аурудан өлмегенін айтады. Маса мен шіркейге шыдамаған иттер де түні бойы қыңсылап шығады. Үш күн міне қатты маса болып отыр міне. Қатты, өте қатты маса. Түнге дейін таң атқанша түтін салып жүреміз міне. Не масадан өлді енді міне. Иттер әне жатыр тығылып бәрі сарайды, шықпайды ешқайда. Өлген малдан алынған сынама сараптамаға жіберілді. Әбден мезі болған көпшілік жағдайды қалта телефондарына түсіріп, әлеуметтік желілерге жүктеген. Ал ауданның атқамінерлері болса, улау жұмыстары жүріп жатқанын айтады. Бұл үшін биыл 602 миллион теңге бөлінген. Ақтоғай ауданының бюджетінен 1 миллион 380 мың теңге ақша бөлінген. Ол ақшаның 510 миллионы, 510 мыңы препарат сатып алуға, содан кейін 288 қалған сомасы негізі ана обработка жасауға. Уландыру жұмыстарын жүргізуге сол үшін жасаған ақша бөлінді. Өтес ауылынан бастап, жиек ауылдар барлығында уландыру жұмыстарын уже бастадық. Бүгінгі күн 4 рет уландыру жұмыстары жүргізілді. Ол жұмыс әрі де жалғастыруда. Ертең бір күндер біз Ақтоғайдың біздің тағзасын деп жатырмыз. Негізі бұл жұмыс жүргізіліп жатыр. Былтыр Маңғыстауда 5000-ға жуық мал басы қырылды. Биылда 1000-нан аса үй жануар өлген. Бұл мәселені бүгін мәжіліс депутаты Еділ Жаңбыршин көтеріп, үкіметтен оны шешуді талап етті. Мұндай жағдай Қызылорда өңірінде де болған. Мұнда 481 жағдай тіркелген. Қазір батыста азықтың құны да шарықтап тұр. Бір тук шөп 17 000 теңге, арпаның келісі 95 теңге. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі жеткізетін жем шөп бәріне бірдей жетпейді. Осы орайда Еділ Жаңбыршин аталмыш аймақтарда төтенше жағдай жариялап, шаруаларға қаржылай көмек беруді сұрады. Сондай-ақ басқа облыстардан жайылым жерлерін бөлуді ұсынды. Осы зауалдың кесірінен қаншама отбасы ауыр жағдайға ұшырады. Қаншама шаруашылық жер сипап қалды. Оның есебі бар ма? Осындай жұртта халыққа қалай көмек береміз? Әрине, халық бірінші кезекте парламентке және үкіметке үміт артады. Қазіргі таңда ауыл шаруашылық министрлігі және жергілікті атқарушы билік жем шөп жеткізу, қаржы бөлу сияқты шараларды іске асыруда. Алайда бұл көмектер барлық мал шаруашылықтары мен жеке малы бар адамдарды қамтымайды және жеткізіліп отырған азықтың бағасы да қол жетімді емес. Шығыс Қазақстанда 10-нан аса шаруа мемлекеттен алған субсидияны қайтаруға мәжбүр. Олар 2019 жылы Ресейден асыл тұқымда сыйыр сатып алған, малда келген соң заңды көрсетілген барлық ережені орындаған, алайда арада 2 жыл өткенде облыстық прокуратура тексеру жүргізіп, шаруаларға субсидия төлеуде заңсыздық бар екенін анықтаған. Фермерлерден қаржыны қайтаруға міндеттеген, алайда кәсіпкерлер шешіммен келіспей отыр. Қатонғарағайлық шаруа Азамат Қаратал былтыр сыбаға бағдарламасы бойынша Ресейден 50 сиыр сатып алған. Әкесімен бірге шаруашылықты мал басын көбейтіп, тағы да жұмысшылар алмақ болған. Шаруашылықты үлкейтсек дегеніміз, мал басы өссе тек өзімізге ғана емес, ауылға да жақсы болар еді. Жұмыс орнын ашу жоспарда болған. Енді не істерімізді білмей қалдық. Не істерін білмей жүргеніне бір жыл болды. Малды әкеле сала кедендік қосымша құн салығын төлеуге мәжбүрлеген мемлекеттік бағдарламалық жауапты сарапшылар шаруаларға кейін ол қаржы қайтарылатынын уәде еткен. Алайда салыққа төлеген 3 миллион теңге сол беті қайтпаған. Нам сказали, все равно заплатите НДС. НДС заплатили мы. Шеттен әкелінген мал міндетті түрде карантинге қойылып, қажетті вакцина салынады. Ол үшін шаруа тағы 1,5 миллион теңге шығынданған. Одан соң мемлекеттен алған субсидияны толық қайтару жөнінде қаталған. Ол шамамен 12 миллион теңге. Бұл шаруашылықтағы бар малдың жарты қаржысы. Себебі заң бойынша субсидия тек асыл тұқымды малға ғана төлеуі тиіс. Ал Нұрлыбек Қараталовтың сиыры асыл тұқым болмай шықты.
Скот племенной, у нас документы. Біздің малымыз асыл тұқымды. Оны дәлелдейтін құжатымыздың бәрі бар. Әр малдың жеке паспортында жазылып тұр. Сиырдың қандай тұқымнан туғаны көрсетілген. Ал Елордадан Қазақтың Ақбас сиыры палатасынан келген маман біздің малды көріп, асыл тұқымды емес деп шешім шығарды. Жай ғана тазағанды екенін айтқан. Шеттен әкелінетін асыл тұқымды мал кеденнен өткенде 4 орынды саннан тұратын арнай код беріледі. Ал құжатта мүлде басқа сан жазылған. Программа породного преобразования или мемлекеттік бағдарламаның өзі тек асыл тұқымды мал басын көбейтуге арналған. Сондықтан шеттен мал көптеп әкеліне бастады. Соңғы туған бұзауына дейін асыл тұқымды болуы шарт. Таза қанды мал деген ол мүлде бөлек. Таза қанды малға да субсидия беріледі. Асыл тұқымға құнның 50% қайтарылса, таза қанды сиырға 25% қаржы төленді. Ал қазір шаруалар субсидия ретінде алған қаржыны баяғыда игеріп тастаған. Тіпті 2 жыл бұрынғы бағдарлама жабылып қалса да прокуратура қаржыны қайтаруға мәжбүр деп отыр. Данная ситуация в целом надо точно разбираться. Этот вопрос. Осы жағдай нақты анықтайтын мәселелер. Жалпы бұл мәселе прокуратураның кешенді тексерісінен соң ғана көтерілді. Егер шаруалар прокуратураның талабымен келіспесе, сотқа жүгінгені дұрыс, шағым түсірген дұрыс. Қазір шаруалардың соттың табалдырығын тоздыруға құлқыда уақытта жоқ. Көбісі енді субсидия алудан бас тартқан. Ал аймақта демеу қаржы алып, соңынан оны қайтаруға мәжбүр болған 10 шаруашылықтың мәселесі қалай шешілетіні әлі белгісіз. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Жігер Бабаханов, хабар 24. Қазақстанда коронавирустың үнді штамы тіркелген жоқ. Бұл үшін арнайы талдамалық зерттеулер тұрақты түрде жүргізіліп отырады. Қазір шекаралас елдердегі жағдай жіті бақылауда. Қазақстанға келетін кез келген мемлекеттің азаматтарына ПТР тестсіз ұшуға тыйым салынған. Ал шекарада карантин қатаң. Не только в Казахстане, но эта тенденция есть и в других странах мира. Біз қазір дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымымен кеңес жүргізіп жатырмыз. Енді бұл вирустың көптеген мутациялары болады. Сөзсіз әртүрлі штамдар пайда болады. Көрші елдерде түрлі штамдар бар. Сондықтан біз кез келген қауіп-қатерге дайын болуымыз керек. Қазақстанның вакцинация паспорты шетелдік санаулы елдерге ғана жарамды. Әзірге Моңғолия, Венгрия және Таиланд екпе паспорттарын өзара мойындау жөнінде өтінішпен жүгінген. Бұған қоса Түркия, Кипр сынды мемлекеттер барлық елдің вакцинация құжатын мойындайды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың сөзінше, елдің сыртқы істер министрлігі шет мемлекеттермен вакцинация паспортын өзара мойындау мәселесін пысықтап жатыр. Айта кету керек, кез келген елге қолында ПТР тесті нәтижесі болса ғана кіруге рұқсат бар. Біздің еліміз, мысалы, кейбір елдерменен, Таиланд, Мажарстан, Моңғолия елдерменен келісім шарт қойып отырмыз. Бірін-біріміздің вакцинамызды, паспорт вакцинация дейді, соны келісу жөнде. Сол сияқты басқа да мемлекеттермен келісім сөз жүргізілетін болады. Енді 4 вакцина біздің елімізде бар. 4 вакцинаның бір вакцинасы коронавак вакцинасы, ол мына ВОЗ-дан өткен, ВОЗ-дың тізімінде бар. Бірақ сол барлық мемлекеттер сол вакцинаны мойындайды деп айта алмаймын. Өйткені әрбір мемлекет өзінің ережесін қойып отыр. Ашық жүйесі қызыл статусы бар 165 адамның оқшаулау режимін бұзғанын анықтады. Енді олар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Қазір елде 2000-ға жуық мониторингтік топ жұмыс істеп тұр. Жыл басынан бері 17 мың кәсіпкер карантин талабын бұзған. Нәтижесінде 9700-дей азаматқа 1 миллиард 3 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. 310 материал сотқа жіберілді. Ал Түркістан облысында кәсіпкерлер арасында ашық жобасына қатысушылардың саны артып келеді. Қосымшасының қатысушылары жеңілдіктерге ие болады. Атап айтқанда жұмыс уақыты қосымша 2 сағатқа ұзартылып, келушілер саны 10%-ке арттырылады. Бүгінде өңірлік палатаға 500-ге жуық кәсіпкерден өтінім келіп түскен. Қалалық әуежай қоғамдық орындардың арасында көш басында тұр. Жасыл аймақта болғандығымыз ол өте қолайлы жағдай біздің кәсіпкерлік субъектілер үшін, бірақ алайда біз барлық мынау кәсіпкер субъектілерін ашық жүйесіне қосылуға шақырамыз. Ашық жүйесіне қосылу арқылы заңды түрде өзінің қызметінің уақытын ұзартып, және де әрбір жаңағыдай келушіге айтуға болады, толыққанды біз сіздердің қауіпсіздіктеріңізге барлық жағдай жасап, осы ашық арқылы тексеріп жатырмыз деп.
Ақмола облысындағы жекеменшік мектеп карантин талаптарын бұзған үшін тағы да айыппұл арқалады. Аймақтың санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті берген мәліметке сүйенсек, Бурабайдағы бұл білім ошағы 14 маусым күні көпшілікті жинап, мектеп бітіру салтанатын ұйымдастырған. Аталған жиында сақтық шаралары мүлдем сақталмағандықтан құзырлы орган мекемеге 670 000 теңгеден астам айыппұл салды. Естеріңізде болса, бұл мектеп бұған дейінде осындай бұқаралық шара өткізіп, әкімшілік жауапкершілікке тартылған еді. Елде өткен тәулікте 1068 адамнан коронавирус анықталды. Нұр-Сұлтанда 294, Қарғандыда 160, Алматы қаласында 112, Батыс Қазақстанда 89 жағдай тіркелді. Ал ауырғандардың жалпы саны бүгінде 404 мыңнан асты. Ал елдегі екпені толық алғандардың саны 1 миллион 480 мыңнан асты, ал 2 миллион 588 мыңға жуық қазақстандық бірінші дозасын салдырды. Қарағанды өңірінде карантин талаптары жеңілдетілді. Атап айтсақ, сауықтыру лагерлеріне бала санын 50%-ден асырмай қызметін жүргізуге рұқсат берілді. Сондай-ақ, театр, кинотеатр, концерттік залдар мен филармониялардың жұмысы жанданады. Спортты шараларға баруға тыйым салынбайды. Жазғы кафелердің жұмысы түнгі 12-ге дейін ұзартылды. Дегенмен, жалпы халықтық шаралар, отбасылық банкеттер мен тойларды өткізуге рұқсат жоқ. Вакцина салдырда, тау қалдыр. Индонезияның Чипанас қаласында коронавирусқа қарсы егілген қарттарға тегін әрі тірі құс таратылып жатыр. Бұл науқанда жергілікті билік қолға алған. Мақсаты вакциналау қарқынын арттыру. Осылайша полиция мен медицина қызметкерлері үйді аралап жүр. Айта кетейік, Индонезияда препараттың екі дозасын салдырғандардың үлесі халықтың әлі 5%-ine де жетпейді. Лансия, yang saat ini Егді адамдардың екпе алғысы жоқ, себеп әртүрлі. Кейбірі салдырамыз дейді де келмей қояды. Қорқатындар да көп. Сондықтан дәрігерлермен бірге адамдарға барамыз, тауық сыйлаймыз. Ел мектептеріндегі ағылшын тілі оқулықтары талапқа сай келмейді. Кейбір кітаптарда қазақ халқының тәрбиесіне келмейтін және шетелдің идеологиясын насихаттайтын сөреттер мен мәтіндерді кездестіруге болады. Мәселен, екінші сыныпқа арналған оқулыққа Пасха мен Масленица ұлттық дәстүрлер қатарына енгізілген. Ал білім және ғылым министрлігі бұл кітаптарға оң сараптама берген. Бұған дейін президенттің өзі сапасыз оқулық шығарғандарды жауапқа тарту қажет екенін қадап айтқан еді. Осы орайда депутаттар аталмыш оқулықтарды қайта тексеріп, қателіктерді жоюды талап етті. Ал сараптамалық комиссия қатарына тек ағылшын тілі мұғалімдері ғана емес, балалар психологы, суретші, этнограф, қазақ тілі мамандары мен әдебиет пәнінің ұстаздарын енгізген жөн. Кітаптардың өне бойынан қазақтың ұлттық ұғымына, дәстүрлі тәрбиесіне келмейтін, шетелдің идеологиясын насихаттайтын иллюстрациялар мен мәтіндерді көптеп кездестіруге болады. Оқушылардың патриоттық сезіміне селкеу түсіретін тұстар мен мұндалап тұр. Атап айтқанда, 2-3 мемлекеттің туымен сол елдерге тән ерекшеліктермен қойылған суреттерде Қазақстан туы үнемі төменгі жағына орналастырылған. Оқулықта өз еліміздің рәміздері неге жоғарыда тұрмайды? Жекеменшік балабақшаларға республикалық бюджеттен қаражат бөлінбей жатыр. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаты Дариға Назарбаева мәлімдеп, үкіметке сауал жолдады. Оның айтуынша, мұнда жұмыс істейтін мамандардың жалақысы да өте төмен. Бұған дейін жауапты ведомстволар жекеменшік балабақшаларды бірқатар салықтан босатып, мемлекеттік тапсырыс беріп, түйткілді шешуге бел буған еді. Алайда бұл шаралар айтарлықтай нәтиже берген жоқ. Осы орайда депутат мектепке дейінгі білім беру ұйымдарына бөлінетін трансферттерді қадағалау қалай жүргізілетінін хабарлауды талап етті. Қазақстан Республикасының үкіметі жекеменшік мектепке дейінгі білім беру ұйымдарын қолдау үшін салық төлеуден босату, шығындарды жабуға мүмкіндік жасау мақсатында мемлекеттік тапсырысты бармай факт бойынша орналастыру, жалақыға үстемақы төлеу сияқты тиімді шаралар қабылдады. Жергілікті бюджеттің нормативті қаржыландыру көлемінде жеткіліксіз қаражат мәселесі туындаған облыстардың әкімдіктері ағымдағы жылдың республикалық бюджетінен қосымша қаражат бөлуге бюджеттік өтінімдер жіберді.
Алайда республикалық бюджеттен тиісті ағымдағы нысаналы трансфертер бөлінген жоқ. Атырау облысында тексерушілерден әбден мезі болған 37 кәсіпкері облыстық прокуратураға шағым түсірген. Бұл жағдай әсіресе пандемия кезінде жабылып қалған сауда орындарында жиі кездескен. Прокурорлардың араласуымен шағын және орта бизнеске қатысты 445 заңсыз тексерудің күші жойылды. 27 тұлға жауапкершілікке тартылды. 17 мыңнан астам жеке кәсіпкерлік субъектісінің 16 мыңы өңірдегі санитарлық ахуалдың жеңілдеуіне қарамастан уақытында өз жұмысын бастай алмаған. Яғни 2000 шаршы метрге дейінгі ғимараттары бар кәсіпкерлер қызметтерін қайта бастау үшін хабарлама берудің өз жеттілікті болатын. Бірақ санитариялық дәрігерлер тексеру жүргізбей ашуға рұқсат бермеген. Сонымен қатар мораторияға қайшы шығарылған қалалық мәслихаттың комиссия төрағасының қаулысына наразылық енгізіліп заңдастырылды. Бұл жағдайда нәтижесінде сауда орталықтарында шағын кәсіпкерлердің қызметін тексеру жөнінде заңсыз тапсырмасының күші жойылды. Хабарымызды жалғастырайық. Оралда әскери борышын өтеп жатқан сарбазға оқ тиіп көз жұмды. Оқиға бүгін таңғы сағат 5:30 шамасында болған. Әскери бөлім басшылығының мәлімдеуінше жауынгер өз-өзіне қол жұмсаған көрінеді. Ол сол түні түзету мекемесінде күзетте болған. Марқұм Ақтөбе өңірінің тумасы. Қазір оқиғаға қатысты тергеу амалдары басталды. Қарудан өз-өзін жараланды. Әскери қызметшінің аман алып қалу мүмкін болған жоқ. Қазіргі таңда гарнизон әскери тергеу органдарымен тергеу жүргізіліп жүр. Әзірге басқа ақпарат бере алмаймыз. Осы Батыс Қазақстан облысында полицейлер аударылған көліктен 3 адамды құтқарып қалды. Темір тұлпары Желаев ауылына жақын жердегі жол бойында төңкерілген. Тәртіп сақшылары 3 жолаушына салоннан шығарып үлгерген солайда автокөлік 2 секундтан кейін жарылып өртеніп кетті. Адамдарда ажал аузынан аман алып қалған патрульдік полиция батальоны командирінің орынбасары Арман Сарабалинов пен инспектор Александр Калинчев екенін айта кету керек. Қостанай облысындағы Май ауылының тұрғындары ауызсыздан тарлық көріп отыр. Айтуларынша, елді мекенде су қысымы төмен. Соның салдарынан тіршілік нәрін қажетінше пайдалана алмайды. Есесіне, ауыл ішіндегі су құбыры әбден тозып кеткен. Оны жаңасына ауыстыру мәселесі келер жылға шегерілген. Вот прям вот вообще максимальная вода. Как открывается? Баян Ахметованың үйіндегі краннан аққан судың бар күші осы. Сондықтан таң атпастан бар ыдысқа су толтырып, оны жылытумен әуреге түседі. У меня вот трое детей. Үйде 3 балам бар. Оларды жуындырудың өзі мұң. Себебі су жоқ. Күні бойы су жылытып, қолым босамайды. Қысымның жоқтығынан су жылытатын қондырғы да істемей қалады. Май ауылының тұрғындары үйдегі кірді тек қолмен жуады. Кір жуу машинасын қолданбайды. Қысымның төмендігінен техника күйіп кетеді. Судың қысымы аз болғасын, қолмен жуамыз кірді. Ана пал автомат алып едім, соны ылғайда көтеріп алып келіп, осында жуып, көтеріп шығарып. Өте қиын жағдай су болмағасын. Жаздай соны шелектерді толтырып аламыз, ыдыс-аяқтардың бәрін суға толтырып аламыз. Елді мекенде 38 көпқабатты үй бар. Ескі құбырдың кесірінен тұрғындар жаз мезгілі сайын тіршілік нәрін қажетінше пайдалана алмайды. Оған қоса бақша суарып, суды көп тұтыну салдарынан осындай жағдай болатынын коммуналдық мекеме өкілдері де жасырмайды. У нас на вторых, третьих этажах. Жоғарғы қабаттағы үйлерде су болмайды. Ауылға құбыр 1968 жылы тартылған. Тозығы жеткесін қысымы үнемі жоғары болып тұрады. Нәтижесінде жиі жарылады. Сол себепті түнгі 12-ден таңғы 5-ке дейін суды ағытып тастауға мәжбүрміз. Осы уақыт аралығында суды жинақтап аламыз, себебі оның шығыны көп болады. Расход очень большой. Су құбырын жөндеу бастамасы 3 жыл бұрын көтерілген, бірақ іс жүзінде тек жобалық смета құжаттары дайындалыпты. 2019 жылы жобалық құжаттарды әзірлеуге 15 миллион теңге бөлінген. Биыл оны толығымен дайындадық. Қазір сараптама жүргізіліп жатыр. Келер жылы бюджеттік өтінім жолдаймыз. Жаңа су құбырына 830 миллион теңге қажет. Сәтін салса, құрылыс жұмыстары келер жылға жоспарланып отыр. Данияр Султанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.
Женевадағы Ресей мен АҚШ президенттерінің саммитінің басталуына бірер сағат қана қалды. Жоғары деңгейдегі форум Европа уақыты бойынша сағат бірде басталуы тиіс. Осылайша қос президент алғаш рет кездескелі отыр. Халықаралық сарапшылардың, саясаткерлердің және әлемдегі басқа мемлекет басшыларының алдағы келіссөздерден не күтетіні туралы Ернат Мейлсұлы айтып береді. Женевада күн қазір қайнап тұр. Синоптиктер бүгін мұнда 32 градусқа дейін ыстық болады дейді. Сондай-ақ екірі ядролық держава басшыларының арасындағы әңгімеде қызу өтетін сияқты. Себебі Ресей мен АҚШ басшыларының өзі де екі елдің қарым-қатынасы соңғы жылдар қатты ушығып кеткенін ашық айтып жүр. Халықаралық саясат бойынша тәжірибелі сарапшы Давид Чиквайдзенің ойынша алдағы кездесу Қырғызстан-Қазақстан соғыс кезінде өткен бас қосудан бір мысқалда кем емес. 36 жыл бұрын Рейган мен Горбачев жүздескен болатын. Надо сказать, что сравнение, оно так более-менее поверхностное, потому что там... Бұл салыстырудың өзі үстірт екенін айтуға жет. Себебі ол кездегі мақсат пен атмосфера мүлде бөлек болатын. Әлемдегі барлық адамның және сарапшылардың өкінішіне қарай, Америка Ресей қарым-қатынасына нақты анықтама беру қиынның қиыны. Өйткені бұл елдердің арасында кеңес одағы тұсындағыда ешқандай идеологиялық күрделі мәселе жоқ. Бұл қарым-қатынастың осылай қатты ушығуына не себеп болғанын тап басып айту мүмкін болмай тұр. Сондықтан осы жолғы кездесудің маңызы зор. Енді әрі қарай жылжи беру керек. Бұдан басқа жол жоқ. Кез келген нәтиже жақсылыққа бастауға жет. Қысқасы, Кремль мен Ақ үйдің арасы жақсаруы тиіс. Барлық сарапшылардың күтетіні осы. Аналитиктер екі елдің елшілері өз астанасында екі айдан бері кеңес өткізіп жатқан алға тартады. Аталған бас қосудан кейін дипломаттар жұмыс орнына оралады деген әлсіз үміт те жоқ емес. Ну, это вот просто я не припомню, например. Ең ауыр кезеңнің өзінде, мысалы, 1962 жылғы Кариб дағдарысында елші Добрынин Вашингтоннан кеткен жоқ. Сосын 1986 жылы көптеген дипломаттар персона нон грата деп жарияланғанда да елшіліктер мен консулдықтар жұмыс істеп тұрды. Сондықтан алдағы кездесудің нәтижесінде дипломаттар келіссөздер үстеліне отыруы әбден мүмкін. Рас, бас қосу өте қысқа, бірақ президенттер уақытқа жұмыс істемейді. Уақыт президент президенттерге жұмыс істейді. Бәрі мемлекет басшыларының ерік жігеріне байланысты. Швейцария ірі державалар арасындағы сындарлы диалог қазіргі мәселелерді шешу үшін қажет деп сенеді. Әлем 18 айдан бері коронавирус зардабынан бас көтере алмай келеді. Женевадағы кездесу АҚШ пен Ресей президенттері үшін жақсы мүмкіндік. Халықаралық сарапшылар мен саясаткерлерде ресми Мәскеу мен Вашингтон арасында бүгін өтетін келіссөздер алдағы 4 жылдың ынтымақтастық межесін айқындап береді деген үміт басым. Ернат Мелісұлы, Жанат Эрнес, Хабар 24, Женева, Швейцария. Шанхай ынтымақтастық ұйымының құрылғанына биыл 20 жыл. Осыған орай Ташкентте одақтың өңірлік терроризмге қарсы құрылымының отырысы өтті. Жиын барысында еркін сауда аймағын құру, Арал теңізіндегі экологиялық апатты жою мен Ауғанстанда бейбітшілік орнатуға ықпалдасу сынды өзекті мәселелер бар. Жалпы қазіргі таңда ұйымның құрамында 8 мемлекет бар, 4 ел бақылаушы. Айта кету керек, биыл ұйымға төрағалық ету мәртебесі Тәжікстанға бұйырған одақтың мерейтойлық саммиті қыркүйек айында Душанбеде өтеді. Нашим успехам всегда содействовала. Біздің жетістігімізге Өзбекстан сыртқы істер министрлігі мен мемлекеттік қауіпсіздік қызметі әрдайым қолдау көрсетіп отырды. Өз атымнан осы органдарға алғысымды білдіремін. Осы қолдаудың арқасында өңірлік терроризмге қарсы құрылым күшейіп, терроризмге қарсы жұмысын жалғастырып жатыр. Жаңалығымыз осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.